Елестетіп көріңіз, бір қыз бар. Өмірді өте жеңіл қабылдайды. Түрлі түсті колготки, қызық киімдер, ерекше стиль, өзі сондай ашық жарқын, аңғал. Оның аты Луиза Кларк. Қысқаша Лу. Бірақ бір күні оның өмірі төңкеріліп өзгереді. Себебі ол бір адаммен кездеседі. Ал ол адам өмірден әлдеқайда шаршаған. Лу кішкентай қалада тұрады, кафеде жұмыс істейді, отбасына көмектеседі, ақшасы аз, жігіті бар Патрик деген, бірақ Патрик бір түрлі тип. Оның миында тек спорт, протеин, марафон, диета. Шыны керек, Луды емес, өзінің бұлшықеттерін көбірек жақсы көретін сияқты. Ал Лу өте мейірімді, нәзік, бірақ үлкен армандардан қорқатын еді. Саяхат жоқ, өзгеріс жоқ, тек күнделікті өмір. Бір күні кафе жабылып қалады. Лу жұмыссыз қалады. Оған ақша керек, сол үшін ол күтуші жұмысын табады. Және ол жұмыс бай отбасының үлкен үйінде. Сол үйге кірерде Лу алғашқы рет оны көреді. Уилл Трейнер. Уилл жас, сымбатты, ақшасы бар. Бірақ ол мүгедектер арбасында отыр. Бұрын ол мүлдем басқа адам болған, саяхаттайтын, өмірді сүйетін, тәуекелге баратын. Ал бір күні жол апаты болады. Содан кейін ол қозғала алмайды. Толық паралич. Ең ауыр нәрсе, Уилл мүлдем суық. Көзімен ақ адамды өлтіріп тастайтын. Ал Лу болса түрлі түсті киім киіп алып күліп тұрады. Уилл оған қарап, мынау қайдан келген дегендей. Сол сәтте ақ түсінеміз. Лу бұл үйден жай кетпейді. Басында Уилл Луға дөрекі болады, мазақтайды, сынайды, әдейі ашуландырады, бірақ Лу сабырлы, қайсар, ол сөйлеседі, күлдіреді, өзінің қызықты оқиғаларын айтады. Ол Уиллдың өміріне шу қозғалыс алып келеді. Және бір уақытта Уилл өзгеріп бастайды. Олар көп сөйлеседі, көп күледі. Лу алғашқы рет өзінің біреуін шынымен тыңдап тұрғанын сезеді. Патрик сияқты я деп жүре бермейді. Уилл оны шынайы тыңдайды. Бір күні Лу кездесу қорқынышты шындықты біліп қояды. Уиллдың анасы Луды бекер жалдамаған. Бұл жұмыс бар болған 6 ай ғана, себебі Уилл шешім қабылдаған. Ол өмірден кеткісі келеді. Швейцариядағы арнайы клиникаға бармақ. Ол жерде адамдарға өз еркімен өмірін аяқтауға мүмкіндік береді. Лу шок болады. Ол жай ғана жұмысқа келген едім деп ойлады. Бірақ ол үйге Уиллдың өмірін кері санауға келген екен. Сол хабарды естігеннен кейін Лу жылайды, бірақ бір сәтте өзіне айтады: "Жоқ, мен оны құтқарамын" деп. Лу жоспар жасайды. Уиллдың өмірі әлі де әдемі екенін дәлелдегісі келеді. Оны серуенге алып шығады, концертке, жарыстарға апарады. Жай ғана күлдіріп жанында болады. Ал Уилл баяу болса да тіріліп келеді. Ол қайтадан күле бастайды. Ең қызығы, екеуі бір-біріне үйреніп қана қоймай, бір-біріне ғашық болып қалады. Олар солай жақындаса бастайды. Уилл Луды қорғайды, қолдайды, оның жанын түсінеді. Ал Лу өзгеріп батыл бола бастайды. Және ол түсінеді, Патрик ол оның махаббат емес. Патрик жанында бар болғанымен шын мәнінде Лу өзін жалғыз сезінетін. Сосын Лу Патрикпен қоштасады. Сол кезде міне енді бақыттың финалы басталды деп ойлағанымызбен Лу бәрін істеді. Күлдіртті, саяхат жасады, үміт сыйлады, бірақ Уилл шешімінен қайтпайды. Ол бәрі Швейцарияға бармақ. Лу ашуланады, жылайды. "Мен бармын ғой" дейді. "Мен сенің өміріңе себеп боламын ғой". Ал Уилл өте ауыр сөз айтады. "Мен сені жақсы көремін, бірақ мен сенің өз өміріңді мен үшін тоқтатып қойғаныңды қаламаймын". Ол Лудың бақытты болғанын қалайды. Ол Лудың үлкен өмір сүргенін қалады. Және Лу сол сәтте түсінеді. Кейде махаббат адамның шешімін өзгерте алмайды. Лу Уиллды тоқтата алмаса да соңғы сәтте жанында болады. Олар қоштасады, тыныш, жүрекке ауыр тиетін сәт. Уилл өмірден кетеді, ал Лу тірі қалады. Бірақ Уилл оған хат қалдырған. Және хатта былай дейді: "Өмір сүр, қорықпа, саяхатта, өзіңді жоғалтпа". Соңында Лу Парижде отырады, кафеде, жалғыз. Бірақ бұрынғы Лу емес, бұл Лу өмірдің бағын түсінген Лу. Бұл фильм махаббат туралы ғана емес, бұл фильм адамның өмірге деген күресі туралы. Кейде бір адам сенің өміріңе келеді, ол сен үшін қалмайды, бірақ сені мәңгі өзгертіп кетеді. Фильмнің аты Me Before You. Сіз қалай ойлайсыз, Уиллдың шешімі дұрыс па? Әлде Лу сияқты соңына дейін күресер ме едіңіз?